Үкімет қаулысымен Алматыдағы Қазақ ұлттық аграрлық университетіне ұлттық зерттеу мәртебесі берілді. Статистикаға жүгінсек, еліміздегі 22 университетте ауыл шаруашылығы мамандары дайындалады. Қазақстан секілді аграрлық мемлекетке білімді мамандар қашанда қажет? Жаңа мәртебеге ие болған оқу орнына қандай міндеттер жүктеліп отыр? Әріптесім Ұлан Нарынбекті тыңдайық. Әлемдік тәжірибеде зерттеу университетінің табысты жұмыс істеу үшін негізгі үш факторға көңіл бөледі. Бірінші, талантты ғалымдарды тарту. Екінші, қажетті ресурстарды шоғырландыру. Содан кейін тиімді менеджментті қолдану. 90 жылдан астам тарихы бар университет басшылығы зерттеу мәртебесін алу үшін 10 жыл тынбай еңбек еттік дейді. Әлемдік инновациялық технологияларды, озық білім мен ғылымды тарту және бейімдеу зерттеу университеттерін құрудың негізгі міндеті. Мысалы, озық ғылым мен білімді тарту мақсатында біз QS әлемдік рейтингте бірінші орын алатын Вагенген Нидерланды зерттеу университетін тәжірибесін басшылыққа алып отырмыз. Биыл ашылған Қазақстан-Нидерланды орталығы университеттің студенттері мен фермерлерге жеміс-жидек өсірудің қыр-сырын үйретеді. Интенсивті бақта алмұрт, алма, құлпынай, қасқыр жем мен көкжидектің 40-қа жуық түрі отырғызылған. Орталықтың негізгі мақсаты ол жаңағы жеміс шаруашылығындағы бәрік жетістіктерді сөз жерде көрсету, сонымен қатар оқу бағдарламасын енгізу. Ол орталықта ерте көктемнен жаңағы семинарлар, тренингтер өткізіледі. Ол жаңағы голландықтар мен бірге өткізіледі. Одан өзге Қазақстан, Жапон, Қазақстан, Корея секілді жалпы саны 18 халықаралық зерттеу орталығы бар. АқШ-тың ауыл шаруашылық министрлігімен және шетелдік банктердің қолдауымен ашылған халықаралық агротехнологиялық және инновациялық су хабы жұмыс істеп тұр. Қазіргі кездегі агробиология, бүгінгі биотехнология, бүгінгі селекция, бүгінгі генетика, сонымен қатар біз мына биологиялық қауіпсіздік осы саладағы мамандықтарымыз ерекше көңіл бөлінеді. Зерттеу университеті ретінде магистр және ғылым докторларын дайындауға басымдық беріледі. 2024 жылы оқу орны түлектерінің 70% магистр және ғылым докторы болуы тиіс. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан.